Сәлем, достар! Бүгін біз Покердом платформасындағы «Спорт» деген вкладкасын көреміз. Ішінде не бар екен, не қызықтар бар екен деп көрейік. Өйткені Покердом ол тек қана гэмблинг емес, слоты, казино ғана емес. Осы сайттың ішінде сразу осы футбол болсын, теннис болсын, ставка қойсаңыз болады. Еш жерге өтпей, басқа сайттарға өтпей, осының ішінде көріп, трансляция көруге болады. Мысалы, осының бәрін қазір айтып беремін. Дәл қазір экранда QR код шықты. Осы QR кодты камерамен сканировать етіп өтсеңіз, дәл осы сәтте Покердом сайтына өте аласыз. Оған қоса, видеоның астында біз сілтеме қалдырдық. Сілтемені де басып өтуге болады осы Покердомға. Оған қоса, мен сізге сыйлық жасағым келеді, промокод беремін. Осы промокодты Покердом сайтына жазсаңыз, сізде бонус шығады. Осы кішкентай бір сыйлық жасағым келіп кетті сізге. Оған қоса, менде сізге бір сыйлық бар. Осы промокодты Покердом платформасына жазсаңыз, сізге бонус түседі. Жарайды, достар, енді көрейік, қай жерде бұл спорт екен, не екен деп көрейік. Ең бастысы, міне, Покердомның басты парақшасы, иә. Мына жерде «Депозит» деген жасыл кнопканың қасында бүйтіп бассаңыз, шығады казино, покер, спорт. Бізге спорт керек, өтейік. Жарайды, спорт. Қараңыз, бұл жерде, осы парақшада футбол тұр. Міне, Лига конференция УЕФА, Арарат Армения, бүкіл ойындар, қандай ойын болып жатыр қазір, болмаса там ендігі аптада өтетін ойындар, осының бәрі осы жерде бар. Бүйтіп қарасақ, бұл жерде тек қана футбол емес. Мысалы, қараңыз, мына жерде категориялар бар, иә: футбол, теннис, ФИФА, баскетбол, хоккей, волейбол, ФИФА Вольта деген де бар, NBA бар. Кім жақсы көреді баскетболды, NBA-ге өтсеңіз болады. Мысалы, гандбол, теннис, бокс, бейсбол, водное поло, спидвей. В общем, не ұнаса, осы жерге өтуге болады. Оған қоса, маған өзіме ұнаған нәрсені көрсеткім келеді сізге. Қараңыз, виртуальный спорт деген бар. Оған қоса, бұл жерде тек қана теннис, футбол емес, бұл жерде киберспорт бар. Мысалы, Дота ойнайтын адамдар бар, иә, Дота 2 ойнайтындар бар, Counter Strike. Бұл жерде мен қазір жазып көрейін. Қараңыз, мына жерде поисковик бар, иә. Сіз іздеп өткіңіз келмесе, дәл қазір, мысалы, киберспорт деп жазсақ, қараңыз, кибер, ештеңе шықпай жатыр. Не болып кетті қазір? Тоқтай тұрыңызшы бір минут, көрейік. Мынау не, е-спорт деген. Қараңыз, оған қоса, маған өзіме қызықты категорияны көрсеткім келеді сізге. Ол е-спорт деп жазылып тұр, міне, қараңыз. Бұны бассақ, бұл жерде Дота 2, Counter Strike, мен жақсы көретін Mobile Legends да бар да осы жерде. Қазір көпсілер осы киберспортты өте ұнатады и ставка қоюға болады. Мысалы, сізде өзіңіз жақсы көретін команда болса да, соларды қолдаймын мен, білем, олар ұтады десең, осы жерге ставка қойып, ақша көтеруге болады, достар. Жарайды. Қараңыз, мысалы, оң жаққа қарасаңыз, мына жерде бір қызық нәрсе болып отыр. Ол не екен десек, бұл жерде трансляция, прямая трансляция. Ол тегін, ешқандай басқа сайтқа өтіп, бір ештеңе төлеуге де керек емес. Осы жерге барасыз, қарайсыз, прямая трансляция деп өзі жазылып тұр, иә. Дәл қазір, міне, көрініп тұр. Бұны қараңыз: «Ведет трансляцию для 18 зрителей». 18 адам қазір көріп тұр екен осы трансляцияны, иә. Осы Покердомнан еш жаққа шықпайсыз да, көре бересіз спокойно отырып. Мысалы, кешке таман ойлайсыз: «Бүгін футбол көрсем ғой» десеңіз, осы жерге өтсеңіз болады. Жарайды, осы трансляция бар, иә. Енді қараңыз, мына жерде «Лайв» деген нәрсе бар. Бұл лайвқа кірсеңіз, бұл жерде дәл қазір не өтіп жатыр, қандай қызықтар болып жатыр, қандай ойындар бар деп көрсем десеңіз, осы жерде бәрі бар, бәрі жиналып тұр, дәл қазір болып жатқан нәрселер. Тағы да, мысалы, жаңадағы футбол, теннис деген ғой. Мысалы, сізде бейсбол бар, сіз ұнататын ойындар, иә, там киберспорт бар и және де футбол бар десеңіз, өзіңізге қосуға болады. «Избранное» деген, мына қараңыз, жұлдыз сияқты, иә. Осы «Избранное» бассаңыз, сізде осы жерде шығады. Мысалы, мен әлі ештеңені қоспадым, ал қоссам, бұл жерде шығатын еді футбол, теннис. Мына жерде поисковикте іздемей, мына жерде бүйтіп уақытыңыз болмаса, сразу настроить етуге болады да. Жарайды, оған қоса, міне, қараңыз, мына жерде, оң жақта трансляция бар, бар жерде ставка қоюға болады. Мысалы, мен білмеймін, неге мына жерде рубль деп жазылып тұр, өйткені менде, қараңыз, депозиттің өзі теңгеде тұр, 250 мың теңге. Ну, бірақ сіз ставка қойсаңыз, ол теңгеде қойылады да. Осы жерде, мысалы, бұны таңдайсың: сегодня 21:00 деп тұр, бүгін сағат 9-да осы осындай ойындар болады, Алашкерт и Дебрецен деген футболды командалар ойнайды екен, международный матч. Осы жерге, міне, ставканы қоясыз, «Поставить» деп басасыз, болды, сізде шығады. Оған қоса «Экспресс дня» деген бар. Бұл не? «Экспресс» деген ол, мысалы, сіз тенниске, мысалы, футболда мынау командаға қойдыңыз, анау ойын бар, үш ойынды, мысалы, таңдадыңыз, әртүрлі уақытта болады да олар. Оның бәрін таңдап, мысалы, бәрі үш ойын ұтса, сіздің ставкаңыз шықса, ол коэффициент бәрі суммироваться етеді да, өте ана жақсы ақша көтеруге болады. Міне, қараңыз. Бірақ сіз, мысалы, «Ой, жинағым келмейді негізі, білмеймін, теннисті ана жақтан, ана жақтан қосқым келмейді» десеңіз, мына жерде уже жиналып тұрған экспресстер бар, уже дайын да. Мына жерде көресіз, аха, мына жерде коэффициент, бәрі жазылып тұр, кім қандай команда ойнап жатыр. Осындай қызық вкладка бар екен. Жарайды, «Топ аутрайт» деген бар, міне, көріп тұрсыз, теннис. Айтпақшы, қараңыз, осы жерде андай значоктар бар. Ал түсінбей жатсаңыз, бүйтіп бассаңыз, баспай даже, просто стрелканы бүйтіп қойсаңыз, теннис деп тұр, баскетбол, регби, то есть сізге еще түсіндіріп, түсінікті бүйтіп жазылып тұрады. Енді сайттың ең төменіне түссек, «Новости» деген бар. Бұл жерде әртүрлі жаңалықтар, вообще не бар, не қызық болып жатыр деген десеңіз, осы жерге басуға болады. «Акции» деген ол түсінікті, әртүрлі акциялар, бонустар. Осы жерге кіріп кіріп тұрсаңыз, кейбір кезде қызық нәрсе бар бұл жерде, болады, болып тұрады деп қояйық. FAQ деген бұл, мысалы, сізде бір сұрақ бар болса, осы жерде жауаптар бар. Өйткені негізі сіз сұрап тұрған сұрақ ол 100%-ды 100 адам сұраған, сол жерде бүкіл жауаптар бар. «Слоты», «Лайв дилері» түсінікті. Бірақ, мысалы, сіздің сұрағыңыз болмаса, бұл жерде «Контакты» деген бар, «Поддержка» да. Бұл жерде сізге көмектесіп, қалай жазасыз, олар сол сәтте жауап беріп, бәрін түсіндіріп береді сізге. «Безопасность» деген бұл, мысалы, сіз күмәнданып жүрсеңіз: «Жарайды, мен қазір ставканы қоямын, а қай жерде гарантия, что бұлар мені лақтырып кетпейді?» деп ойласаңыз, мысалы да, осы жерде бүкіл нелер бар, қандай условиялар, «Защита информации», «Антифрод» деген. Өйткені Покердом деген бұл официальный платформа, бұл жерде лицензирование, бәрі бар да, бәрі заңға сай. Жарайды, ең төменіне қарасаңыз, «Платежные методы» бар да. Ну, платежный метод — это сол төлейтін да. Мысалы, сіз депозитке енгіземін десеңіз ақшаңызды, осы жерде виза бар, биткоин бар, оның бәрін қазір сәл сәл кешірек айтып беремін. Одан кейін «Провайдеры» деп тұр. Бұл жерде, мысалы, осы ойындардың разработчиктері, там біреу Авиатриксті жасайды, біреу Краш играны жасайды, вот осылардың разработчиктері бар. Қараңыз, енді «Депозит» дегенді басайық. Бұл жерде тұр, міне, банковский карта, Билайн, Актив, Алтел, Теле2, Кселл деген ұялы операторлар, биткоин, мысалы, биткоин саламын десеңіз да, теңге емес, доллар емес, биткоин саламын десеңіз, эфириум, биткоин, осындай әртүрлі кошелектар бар, осы жерден ақшаңды енгізуге болады. Это, міне, оның бәрі «Депозит» деген жақта. «Выплаты» дегенді бассаңыз, ол уже сіз ұтысыңызды, болды, шығарам осы ақшаны, өзім алам десеңіз, осы уже платформадан шығарамын десеңіз, осы жерден. Бұл жерде банковский карталар бар, WebMoney кошелек бар, сол биткоиндар, сол енді өзіңіз таңдайсыз, қалай сізге ыңғайлы, қалай сізге ұнайды, сол жерден шығара бересіз. «История» деген ол уже сіздің сол депозит шығарылған, депозит енгізген, сол сондай сіз жасаған нәрселер туралы болады. «История» деген бұл жерде енді сіздің өзіңіздің қанша депозит салдыңыз, қанша шығардыңыз деп көруге болады. Мысалы, осы ай емес, маусым айында не болды екен деп көрсеңіз, көрем десеңіз, көруге болады. Енді қараңыз, мына жерде мынандай подарочек, сыйлық сияқты әдемі сурет тұр екен. Басып көрейікші, не екен. А бұл жерде әртүрлі қызықты нәрселер бар. Мысалы, ең бірінші «Использовать промокод» деген бар. Мен сізге видеоның басында айттым ғой, осы промокодты Покердом платформасына жазсаңыз, бонус аласыз деп. Оны осы жерге басасыз, «Использовать промокод» деп бассаңыз, міне, мына жерде жаңадағы промокодты енгізсеңіз, сізге бонус түседі. Күшті, иә? Енді мына жерде welcome бонус. Ол, мысалы, сіз бірінші рет кірсеңіз, бірінші рет осы Покердомға тіркеліп жатсаңыз, сізге әлбетте бонус түседі, өйткені қонақжайлы платформа екен. Тағы да оған қоса басқа бонустар бар. Мысалы, сіз уже бұрыннан бері ойнап жатсаңыз, сол жерге кіріп тұрыңыз кейбір кезде, өйткені бұл жерде қызық қызық бонустар бар, ұстап алуға болады кейбір кезде. Жарайды, бұны көрдік. Тағы да осы Покердом платформасынан болды, ақшамды шығарамын, өзім картама алып барып қыдырамын, білмеймін, киім алам, телефон алам десеңіз, кім біледі, 500 000 ұтып алған шығарсыз да. Ол үшін сіз ақшаны шығарған кезде верификация өту керексіз. Верификация деген ол сіз 18 жасқа толдыңыз деген гарантия бар, өйткені бұл официально лицензированная платформа. Бұл жерде енді кішкентайларға не істейді олар, бұл жерде сабақ оқысын дегендей. И тағы да айтарым, тіркелу бұл платформаға өте оңай, өте тез. Өзім платформаның ішінде тіркелуге болады, болмаса, мысалы, соцсеттер бар, иә, ВК, Инстаграм деген, сол соцсет жайлы тіркелуге болады. Достар, осы Покердом платформасының «Спорт» деген вкладкасын көрдік, не бар екен, не қызық бар екен. Трансляция бар, әртүрлі ойындар, киберспорт бар, ставканы дәл қазір қоямын десеңіз, міне тұр, экспресстер бар, иә, әртүрлі қызықты нәрселер бар. Сағат та тұр, мысалы, таймер тұр, қашан басталады екен деп. Осындай өте қызықты вкладкасы бар екен «Спорт» деген. Кімге қызық, кім өзі жақсы көреді, мысалы, бір команданың фанаты болсаңыз да, осы жерге кіріп ставка қойсаңыз болады. Рахмет, достар, сіздерге көп көп ұтыс тілеймін. Сау болыңыз.